Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы – модификаторлар. Мақсаты – Тредмакс ордасындағы модификаторларды қарастыру. Тредмакс ордасында сахнадағы объектілер параметрлерін өзгерту үшін Modify панелі қолданылады. Ол модификаторлардан тұрады. Модификаторлар стегін басқаруға және ішкі объектілерді өңдеуге мүмкіндік береді. Әрбір модификатор пішіндеуге көптеген мүмкіндіктер әкеледі. Кейбір модификаторлар күрделі, басқалары қарапайым және азғантай мақсат үшін қолданылады. Командалық панельдің модификаторлар стегінде көрінетін кез келген модификаторды сәтті қолдану, оның мүмкіндіктерін білуден және дұрыс ретпен қолданудан тәуелді болады. Иілгіш болуы үшін модификаторлар басқа модификаторлармен бірге қолданылуы мүмкін. Объектіні модификациялағанда көп жағдайда іріктеуді таңдау, нәтижені тиімділеу, тексттеуді жақсарту және бейнені бекіту керек. Модификаторлар глобальды кеңістік модификаторы және объект кеңістіктегі модификаторы деп бөлінеді. Бірінші топ модификаторларының екінші топтан айырмашылығы объектілерді өңдегенде көп жағдайда басты координат жүйесіне қатысты барлық уақытта да кеңістікті байламды қолданады. Ол туралы олардың атына қосылатын WMS аббревиатурасы куә болады. Көптеген модификаторлар объектіге әсерді басқару үшін ірі контейнер гизмоны қолданады. Ірі контейнер модификатордың ішкі объектерін өңдеу режиміне көшкенде пайда болады. Және объекті бетін жабатын арнайы таңба түрінде бейнеленеді. Ірі контейнерді қолдану модификацияланатын объектіні қосымша бақылауға мүмкіндік береді. Мысалға, UVM проекция, ірі контейнерін жылжыту объектінің текстуралық карталарын жылжытады. Бұл текстуралық карталарды салғанда тиімді. Макс ортасында сахна нысанының параметрлерін өзгерту үшін Modify панелі қолданылады. Осы панелде және өзгертілетін нысанды таңдағаннан кейін параметрлер топтары пайда болады. Ол нысан атауының мәтіндік өрісі және түс үлгісі бар өріс. Модификаторлар тізімі және рельефті түймелермен ұсынылған нысан құрылымын өзгертуге арналған құралдар жиынтығы. Мына жерде модификатор түймелер және қосымша модификаторлар тізімі қандай болатындығы көрсетілген. Бұл жерде модификаторлар түймелер жиынтығының тізімі берілген. Модификаторлар стегі өрісі ерекшеленген объектіге қолданылған барлық деңгей модификаторларының тізімі. Бұл өріс объектіге оны құрғаннан бастап қолданылған барлық өзгерістерді сақтайды. Және ерекшеленген объектіге қандай да бір модификаторды қолданғанда қалыптасады. Бұл өріс құрылған сәттен бастап объектінің барлық түрлендірулерінен тұрады. Және кез келген модификаторды таңдалған санға қолданған кезде қалыптасады. Тізім элементтерінің әрқайсысын таңдау осы модификаторға қатысты параметрлері бар, тиісті шиыршықтар жиынтығының пайда болуына әкеледі. Модификаторлар стегі оның мазмұнын өзгертуге және осылайша өзгертілген объектінің құрылымын қалыптастыруға мүмкіндік береді.
жерде модификаторлар стегінің бейнеленуі көрсетілген. Телефон тұтқасы, фигуралы рюмка, есік және терезе саңлаулары бар, қабырға және басқалары сияқты нысандар, стандартты және кеңейтілген нысандар жиынтығымен әрең жасалады. Ол үшін модельдеудің неғұрлым күрделі әдістері, лофтинг немесе қалыптау, айналдыру, сұғу, бөлдік операциялар қажет. Бұл процедуралардың барлығы дерлік екі өлшемді немесе үш өлшемді қисықтардың жиынтығы болып табылатын шейпс деп аталатын бастапқы нысандарды құруды талап етеді. Бұл категория объектілердің екі тобынан тұрады: сплайн және нурбус қисықтары. Бенд модификаторы үш өлшемді нысандардың иілу деформациясын жасау үшін қолданылады. Модификаторды дұрыс қолдану үшін объект иілу осы бағытында жеткілікті мөлшерде бөліну бөліктеріне ие болуы керек. Бенд модификаторы объектіні әртүрлі бағыттар бойынша иуге арналған. Параметрлер бүктемесінде мына параметрлер беріледі: объектінің иілу бұрышы, объектінің иілу бағыты, иілу осі, объектінің жоғарғы немесе төменгі бөлігіндегі модификаторды қолдану чектері. Тейпер конуслық. Бұл құрал объектіге таңдалған ось бойымен сызықты немесе қисық сызықпен өзгеретін конуслық беруге арналған. Орнатулар жиынтығы параметрлер шишында орналасқан, бұрын сипатталған бенд модификаторының шиыршығына ұқсас. Тейпер модификаторы объектіні бір бағыт бойынша сығуға немесе созуға арналған. Параметр бүктемесінде мынадай мәліметтер беріледі: amount сығу немесе созу мәндері, curve сығу созу уақытындағы білінуі мәндері, примери өзгерту үшін негізгі ось x, y, z таңдалады, эффект x, y, z осі немесе x, y, z, y, x, z жазықтығы бойынша өзгеріс бағыты таңдалады. Саметрия жалаушасы объектіге қатысты өзгеру симметриялығын орнатады. Лимит объектінің жоғарғы немесе төменгі бөлігінде модификаторды қолдануға шектері мәндері. Твист, яғни бұралу модификаторы бұралу деформациясын жасау үшін қолданылады. Көбінесе ол бұралған спираль тәрізді модельдерді жасау кезінде қолданылады. Мысалға арқан, бұрғылау, жіп, тор, зергерлік бұйымдар және тағы басқалары. Модификаторды дұрыс қолдану үшін объект иілу осі бағытында жеткілікті мөлшерде бөліну бөліктеріне ие болуы керек. Твист модификаторы объектіні осьтердің бірінің айналасында бұрауға арналған. Параметрлер бүктемесінде келесі параметрлер орнатылады: angle объектіні бұрау бұрышы, яғни таңдалған оське перпендикуляр жазықты қарама-қарсы жазықтыққа қатысты бұру. Bias объектінің жоғарғы немесе төменгі бөлігін бұрау параметрі мәнін оны үлкейту арқылы береді. Twist axis бұрау жүргізілетін ось. Limits объектінің жоғарғы немесе төменгі бөлігінде модификаторды қолдану шектері. Noise модификаторы модельдердің геометриясын әлемнің нақты объектілеріне тән біркелкі емес етуге көмектеседі.
noise модификаторы объектінің бетінде тегіссіздікті құруға арналған. Параметрлер бүктемесінде мына мәліметтері беріледі. Кездейсоқ шамалар генераторы, объекті бетінің шумдалу шамасы, бет нүктелерінің координаттары бойынша жылжу күштері. Animate noise frequency жиілік және фазы, фаза мәндері мен шу анимациясының автоматты құрылуы. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.